Павлодарлық соғыс ардагерлері жеңістің 70 жылдығын қайта жөнделген өз пәтерлерінде қарсы алмақ. Былтыр мердігерлер 100-ден астам қарияның баспанасын қайта жаңғыртып шығыпты. Бейнетінің зейнетін көріп отырған арда тұлғалары алыс жақын мейманды лайықты құрметпен қарсы аламыз деп мәз мейрам. Қазір бұл шаһарда көзі тірі 183 ардагер бар. Барлығы да дүбірлі тойды қарсы алуға асық. Ұлы жеңіске қайсарлығымен жеткен ардагерлер айтулы мерекені асыға күтуде. Жасы 90-ға таяған Әнуарата 30 жылдардағы қатерлі сәттерді қағазға түсіріп жатыр. Әлі де болса тың, 70-іміз аттанып тек 5-еуіміз аман оралдық дейді қан майданнан. Бейбіт күнге дін аман жеткен ақсақал туған күнін 10 немеремен 8 шөберенің ортасында ұлы жеңіспен қатар тойламақ. Баспанасын жөндеп берген мамандарға алғысы шексіз. Барлығына көптен көп рахмат. Aldırıca olsun Allah Teala dinlerine sağlık baslarına bağlı ölü etmesin. Ilgi köngül gül barlamın aş, bence da barlığını sağlık verdi. 21-де жауға қарсы аттанған Мария Даниловнаның да көңілі жайлы. Санаулы күндер бұрын құрылысшылар аядай пәтерін айнадай етіп жарқыратып берді. Пәтерімді 10 күннің ішінде танымастай етіп жөндеп берді. Үлкен алғысымды айтамын. 90-ның біріне келген Батыр әже әлі күнге дейін тігіншілікті тастаған емес. Ол қызынан ерте айырылғанымен бар игілікті шөберелерімен қызықтайым деп марқаяды. Биыл ұлы жеңіс мерекесіне орай 31 ардагердің пәтері тұтастай жаңартылмақ. Мердігерлер жөндеу жұмыстарын қарияларымыздың талғамына сай жүргізуде. Игілікті іске қала қазынасынан 30 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылған. 9 мамырда ардагерлерді құттықтауға келетін меймандардың қарасы көбейеді. Сол себептен жөндеуді бастамас бұрын құрылыс материалдарын олардың немерелерімен бірге таңдаймыз. Сапасын кейін бағалай жатар. Көзі тірі ардагерлердің бірде-бірі әкім қаралардың қамқорлығынан қағылған емес. Қазір денсаулығы сыр бергендерге шұғыл көмек шақыратын құрылғылар таратылыпты. Дегенмен қай-қайсы болсын, мерейлі жылды дабыл түймесін баспай, дін аман өткізетіндеріне сенімді. Рымбек Қабиден, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Павлодардан.